Бірінші мектеп лицейінің үшінші Б сынып оқушысы Бегендік Дінмұхамед. Абайды, Абай Құнанбаевтың өлеңі «Жазғы түрі». Жазғы түрі қалмайды, қыстың сызы, масатыдай құлпыра жердің жүзі. Жан жануар, адамзат анталаса, ата анадай елжірер күннің көзі. Жаздың көркі енеді жыл құсымен, жайраңдасып жас күлер құрбысымен, көрден жаңа тұрғандай кемпір мен шал жалбаңдасар өзінің тұрғысымен. Қырдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп көрісіп, құшақтасып, шаруа қуған жастардың мойны босап, сыбырласып, сырласып, мауқын басып. Түйе боздап, қой қоздап, қорада шу, көбелекпен құспенен сайда дуду, гүл мен ағаш майысып қарағанда, сыбдыр қағып бұраңдап ағады су. Көл жағалай мамырлап қу менен қаз, жұмыртқа іздеп жүгіріп балалар мәз, ұшқыр атпен зырлатып тастағанда, жарқ жұрқ етіп білінер көк дауылпаз. Құс қатарлап байлаған қанжығаға қыз бұраңдап жабысып қылады наз. Жазға жақсы киінер қыз келіншек, жер жүзіне өң берер гүл бәйшешек, қырда торғай сайраса, сайда бұлбұл, тастағы үнін қосар байғыз көкек.